Нұр Channel тағы да бір қазақтың танымал ютубері. Шын аты Нұрмұхамед Жолдыбай. Өзінің каналын 2014 жылы 26 наурызда ашқан. Нұр Channel арнасында қазіргі таңда 2 миллион тіркелуші бар. Және каналда 981 видео шыққан. Ең танымал видео 13 миллион просмотр жинаған. И ол қыз алып қашу туралы. GTA 5-тен. Нұр Channel өз каналында әртүрлі ойындар түсіреді. Мысалы, олар GTA 5, инди, хоррор ойындар и VR ойындар. Нұр Channel'дың каналында видео жиі шығады. Видеолар жаман емес просмотрлар жинайды. Бұл каналдың активі жоғары деңгейде. Нұр Channel өз танымалдылығын көп жерде өзінің GTA 5-тегі кейіпкері Джонни арқылы жинайды деп ойлаймын. Ол кейіпкердің кім екенін айтпай ақ қойсақ та болады. Нұр Channel арнасын кім көреді, сол біледі. Нұрмұхамедтің Нұр Channel'ден басқа тағы екі арнасы бар. Олар Нұрлайф және Нұрплей. Нұрлайф арнасында 438 мың подписчик бар. И бұл каналда 113 видео шыққан. Бұл каналда Нұр Channel блог түсіреді и өз өмірін челленджді және тағы да басқа қызықты видеолар түсіреді. Ал үшінші арнасы Нұрплейда 66 мың подписчик. И бұл каналда 152 видео шыққан. Бұл каналда Нұр Channel әртүрлі ойындарды ойнайды және өтеді. Олар, мысалы, Мафия, PUBG, Spider-Man, Fortnite және басқа да қызықты ойындар. Нұр Channel өз подписчиктері үшін видеосын қызық қылып жасайды и шынымен де қызық шығады. Тағы да Нұр Channel Q-Style-да болған етін. Бірақ Q-Style жабылып қалды. Бәріміз білеміз не үшін екенін. Қазіргі таңда Нұр Channel қазақтың ең танымал ютубер болып келеді. И ол өз танымалдылығын жоғалтып алмайды деген ойдамын. Ал бүгінге осы. Сендермен болған мен, Олжас Тоқыбай. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңдар және комментарияға қай ютубер туралы айтып бергенімді қалайсыңдар, соны жазып кетіңдер. Ал сау болыңдар.